Шакон, мен айтам да Ержанға, ол деген ана Рено Логан бар ғой, сол Рено Логанды сатып, в общем, BMW Х5 алды. BMW Х5. Мен айтам да, оның запчастары қымбат, обслуживаниясы дорогая деп ше. Одан да бар ғой, мен айтам, одан да жаңағы Hyundai, Hyundai Getz, Hyundai Accent деген бар ғой, Hyundai Elantra деген бар. Сондай машина неге алмаған тегі? Или айтам да, жаңағы Kia Rio, Kia тағы да Kia Picanto деген машина бар ғой. Сондайға сондай алмады ма деймін да тегі. Не болмаса жаңағы Volkswagen B4 деген бар. Volkswagen Passat B4. Вот самый натуральный машина. Самый жаңағы натуральный, запчастары да арзан. Не болмаса